Ассалаумағалейкум, құрметті достар! Сіздермен бірге Алдар каналы. Достар, біз бүгін Black Russia ойынымызды ойнауды жалғастыратын боламыз. Иә, достар, бұл Брянск сервері, 66 сервер, достар. Короче, достар, бүгінгі видеода біз дейтін, алдыңғы видеода айтып кеткендей, кейс ашып көретін боламыз. Иә, достар, бүгінгі видеода біз дейтін кейс ашатын боламыз, 10 шақты кейс, короче, соларды ашатын боламыз және не түсетінін бірге көретін боламыз. Достар, кейс ашпай тұрып, короче, мен сіздерге айтарым: каналға жазылып кетейік, достар, өйткені біздің каналда 70% без подписки көреді екен, достар, соны түзеп кетейік. Достар, ендеше кеттік, ашып көретін боламыз. Ең алдымен біз деген кейстардың ішіне кіріп, кейс бомжа жетеу және стандартный кейс екеу бізде. Достар, кейс бомжаның ішіне кіріп, біріншісін ашып көретін боламыз. Достар, короче, ендеше кеттік. Бірінші кейс, достар, подтвердить басамыз және VIP түсті. Достар, бұл VIP платинум 3 күнге. Достар, так, тағы ашатын боламыз, тағы да VIP платинум. Достар, так, бізге бір машина ма, бірдеңе бершейші. О, достар, уровень опыта түсті, 12 XP, достар, өте керемет. Және тағы ашатын боламыз, тағы да түсті, тағы да 12 XP. Достар, так, тағы да ашып көретін боламыз. Восьмерка, достар, восьмерка, а, девятка екен ғой, девятка бізде бар. Достар, тағы ашып көретін боламыз. Двенашка, достар, тағы машина берді. Оның, бұның бәрі ақша. Достар, тағы VIP голд берді. Достар, VIP голд, бұл да жақсы. Достар, да, короче, достар, жеті кейс ашып тастадық және қазір стандартный кейс ашатын боламыз. Достар, так, стандартный кейстен бізге бір осындай Порш па или Ламбо ма, бірдеңе берші. Короче, Порш қойып қояйық, мүмкін, Порш беріп қалар. Достар, ал ендеше, так, бір, екі, үш, кеттік. Так, жасыл. Йо, достар, корона берді, корона, золотая корона дейді. Бұл рынокта бағасы қанша екен, достар, білмедім. Жақсы, алып алайық, добычада тұра тұрсын. Және тағы да ашып көретін боламыз. Порше берші, Порше. Так, ендеше кеттік, ашамыз. Және бізге ақша берді. Ақша бізде 1 миллион рубль, достар. Ема, 1 миллион рубль берді, достар, бәрін. Так, XP-ді алып алайық, XP, XP. Және біз 12 уровень болған болармыз уже. Және, достар, 1 миллион рубль алып алатын боламыз. Және золотая корона дейді, бұны да алып алайық. Короче, бұның рынокта бағалары қанша екенін білмедім. Достар, короче, бізде көріп тұрғандай, алдыңғы видеода Black Pass'тағы машиналар тұр. Және міне, достар, тағы да двенашка, девятка, в общем, машина қырғын. Достар, короче, біз миллион рубль алып алдық, қолымызда қазір 4 миллион рубль және бізде корона бар. Бұның маркеттегі бағасын көретін болсақ, маркетте бізде аз тұрады екен, достар, өте аз: 150 рубль, 250 рубль тұрады екен, а, 250 мың, 150 мың рубль тұрады екен. Достар, бұл өте аз. Достар, короче, стандартный кейстен не повезло. Достар, білет, повезет етіп, в общем, миллион рубль бар. Короче, және қазір біз дейтін бұны киіп көрейік сонда да, коронаны. Бірақ мен оны сатып жіберетін шығармын, достар, өте керек емес маған бұл. Так, бізге масканы алып тастау керек ол үшін және коронаны киіп алу керек. Коронаны киіп алдық. Че то бұл скинге бұл корона бармайды екен, достар. Короче, иә, достар, в общем, осындай видео болды. Аз болса да, бірақ сіздерге кейс ашқанын көрсетіп кеттім. Достар, бірақ бізге миллион рубль түскені өте керемет. Бізге ақша керек, өйткені, достар, ақша керек. Бұл ойында ақшасыз дым істей алмайсыңдар. Короче, достар, алған машиналарды не істейміз, достар? Короче, соны жазып кетсеңіздер, өте керемет болар еді. Комментарияның бәрін оқып шығатын боламын мен. Так, және VIP платинумдар мына жерде не істейміз? Бұлар расплатить жібереміз ба, білмеймін, достар, көбейіп кетті. Короче, бұл VIP-тің бәрі көп қолдана бермеймін, бірақ ойынға кірген сайын алып тұрамын 2 сағаттықтарын. Міне, достар, көріп тұрғаныңыздай. Және бізде скиндер де көбейіп кетті. Не істейміз бұл скиндер? Кімге керек? Беремін сұраған адамдарға, сатамын или, достар, көретін боламыз, рыноктар қанша екен, бұның бәрін қарап алып, сатып жіберу керек. Короче, достар, иә, достар, бүгінгі видео осындай қысқаша видео болды. Сонда да өте керемет нәрселер түсіріп алдық. Лайк басып кетейік, арнаға жазылып кетейік, өйткені мені көптеген адамдар без подписки көреді, соны түзеп кетейік, достар. Достар, осымен видеоны аяқтайтын боламыз. Достар, сіздермен бірге болған Алдар каналы. Видеоға лайк басып, комментарий жазып кетейік өз ойларыңыз және арнаға жазылып кетейік, достар. Келесі видео тез шықсын десеңіздер, достар, лайкты барынша көп жинап тастайық, достар. Сондықтан маған ол мотивация болады және видеолар тез шығатын болады. Достар, сіздермен бірге болған Алдар каналы.